Ассаляму алейкум. Сіздермен бүгін ерекше оңай әдіспен қамырдағы шұжықтарды дайындайтын боламыз. Ең алдымен апара дайындап аламыз. Ол үшін ыдысымызға жылы суды, ашытқыны, қантты және де ұнды қосып, бетін жауып, жылы жерге 10 минутқа қалдырамыз. Ингредиенттердің барлық қажет мөлшерін видеоның астындағы сипаттамада жазып қалдырдым. Апарамыз міне осылай көтерілді. Оған жұмыртқаны, тұзды және де ұнды салып, жұмсақ қамыр араластырып аламыз. Ұнды екі бөліп қосып араластырдым. Бізде видеода көрсетілгендей осындай массадағы қамыр дайын болу керек. Қамырымыздың бетін жауып, жылы жерге 40 минутқа қалдырамыз. Осылайынан шұжықтарды бірдей мөлшерде етіп турап дайындап аламыз. Ірімшікті де шұжықтың мөлшері сияқты қылдырып, кесіп дайындап аламыз. Ұзын жіңішке таяқшаларымызға, яғни шпажкілерімізге бір шұжық, бір ірімшіктен түйреп, дәл осы видеода көрсетілгендей дайындап аламыз. Міне мен шұжықтар мен ірімшіктердің барлығын түйреп дайындап қойдым. Қамырым да дайын болды, өте жақсы болып көтерілді. Енді осы дайын шұжық пен ірімшікті қамырға бір айналдырып алып, нан үгіндісіне айналдырып отырамыз. Панировочный сухариларыңыз кесек түрі болса өте жақсы кетеді. Менде осы түрі ғана болды. Және де қызып тұрған майға салып, әр жағын 3 минуттан қуырып пісіріп аламыз. Сосиски в тесте дайын болды, өте дәмді болып шықты. Қамыры сондай жұмсақ, балаларға өте қатты ұнады. Сіздер де жасап көріңіздер. Видео ұнаса лайк басып, комментарий жаза кетіңіздер. Менің арнама әлде тіркелмеген болсаңыз, арнама тіркеліп қоңырауша белгісін басып қойыңыз. Назарларыңызға көп рахмет.